Енді оған мен жататын боламын. А, достар. Бірінші бөлімде қорқынышты болды. Енді менде шын бола ма, білмеймін. Соны тексеретін боламыз, короче. Дайынсың ба? Мә, че-то қорқып тұрмын. Лайк басып кетіңіздер, әйтпесе мені біреу өлтіреді. Давайте, бисмилля деп жатайын. Красный дверь, желтый дверь, дверь любого цвета. Красный дверь, желтый дверь, дверь любого цвета. Красный дверь, желтый дверь, дверь любого цвета. Қандай есікті ұнаттың? Сары. Сары есікті аш. Аштым. Ішінде не бар? Обычный бөлме. Сағатты көріп тұрған жоқсың ба? Ішінде көптеген сағаттар бар. Басқа есікке кір. Бұл сен туралы ловушка. Басқа есікке кір. Екінші қандай есікке кіргің келеді? Қара. Қара қандай қандай болып тұр? Қара ма? Енді қорқынышты болып тұр ма? Сәл қорқынышты. Ішіне кір. Кірдім. Ішінде не бар? Бір шал отыр. Қолында не бар оның? Қолында дәу таяқ. Алдыға жүре бер. Ол маған қарап тұр. Сосын? Көз алмай қарап тұр. Мені өлтіргісі келіп тұр. Алдыға жүре бер. Жүріп бара жатыр. Артынан қуалады ма? Ол менің артымнан қуалап келе жатыр. Қаш. А, Алдыңнан бір есік шығады қазір. Сол есікті аш. Аштым. Енді дала көрінді ма? Иә. Далада енді бір шетке тығылып ал. Алдымда қара адам тұр. Алдында қара адам. Иә. Тұр, тұр. Раяна, тұр. Ай! А! Тұр. Натуре қара адам көрдің ба? Иә. Мә, мама пышақтың жартысын тығып алды. Қай жетіме? Аяғыма, ай, жоқ, аяғыма. Ұшын тигізді. Ана шал болса да қатты жүгіретін шал ғой. И то таяғын өйстіп лақтырып жіберді. Мені құлағымнан жырып өтті. Мә, Достар, бұны қайталамаңыздар. Айттым, бұл сіздер тура андай жаман ойын болып есептеледі. Мә, Көптеген балалар басқа елдер сол ойынды ойнап, көптеген бала психикасын құртып алады. Сол үшін, достар, бұны қайталамаңыздар. Ойнамаңыздар. Түнде жаман түс көресіздер. Үйде біз түнде жасадық. Мен кеше ше жасадым. Кеше ше бір жаман түс көрген сияқты. Жаман түс көрдім ғой. Андай ше барлық адам, короче, сабаққа барам. Мама, папаға қалайсыңдар десем, вообще қарамайды, назар аудармайды да. Мені өлді деп жүр ғой. Сол кезде ше түсімде жыладым ғой. Сыныпқа да бардым. Сол жылағаным ше түс екен. Сол кезде қуанып кеттім ғой. Бұны қайталамаңыздар, достар. Мен де обедте тұрдым. Аға, аға, тұр, аға, аға, тұр десем, тұрмайды ғой. Түс екен ғой. Бәсе, неғып тұрмайды десем. Мә, шынымен қорқып кеттім мен. Өтірік емес, шынымен. Достар, бұл үшін бұны қайталамаңыздар. Видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, подписаться етіп, қолдап кетіңіздер. Сау Мә, түрім болыңыздар. бұзылып кетті ғой. Сау болыңыздар, Сау достар. болыңыздар.